жаңағы бақыттарын тауып жатқан қыздар бақытты болсын. А табалалаламай жүрген қыздар тапсын деп мына әнді орындап берейін. Әрден айтамыз кейін әңгімен. Қуантып қосананы, сүнсу айтып қыз көңіл босағаны. Әлпеш деген әкенің аппақ қызы, ах келін боп аттадың, ах келін боп аттадың босағаны. Әппақ күлдей ағашқа жаңа біткен, үлбірейсің үміттен жаралып пен. Басқа тойлар бастауы бүгінгі той, той қоштасу, бүгінгі той қоштасу балалық пен. Сәлем салып басыңдай ие бердің, қолтығыңнан сол сәтте сүйгендім. Міне сондай жеңгелер жолын қуы, ана деген жақсатты, ана деген жақсатты иемденгі. Әппақ күлдей ағашқа жаңа біткен, үлбірейсің үміттен жаралып пен. Басқа тойлар бастауы бүгінгі той, бүгінгі той қоштасу, бүгінгі той қоштасу балалық пен. Атыңды құрметтей отағасын, берік қылып осы үйдің босағасын. Ақ ниетпен от қамай тамызған соң, шаңырақтың шаттығы, шаңырақтың шаттығы отанасы. Әппақ күлдей ағашқа жаңа біткен, үлбірейсің үміттен жаралып пен. Басқа тойлар бастауы бүгінгі той, бүгінгі той қоштасу, бүгінгі той қоштасу балалық пен. Әппақ күлдей ағашқа жаңа біткен, үлбірейсің үміттен жаралып пен. Басқа тойлар бастауы бүгінгі той, бүгінгі той қоштасу, бүгінгі той қоштасу балалық пен, балалық. Ведущийларды ұмытып кетсең да, шықпасында бұта ойынға айтып кетсең. Жаңа сұрадыңыздар ғой, соны айтып бере сай енді күнде келіп. Ал жұп болсын. О, ақыр айтты ғой, Құдайға шүкір. Жасығым не өзіңді сүйгенім бе, сүйгенім бе, оттыңа күйгенім бе. Жүрегіңнің жұртық басырын ұғым, жүрегіңнің жұртық басырын ұғым. Ешкімді айтпай ішіме түйгенім бе, жасығым не мен әлі түсінбеймін. Бар ма әлде жазған бір ісім деймін. Өзің жұмбақ шеше алмай мен де жұмбақ, өзің жұмбақ шеше алмай мен де жұмбақ. Өтіп жатыр бұлдырап төсімдей күн, жасығым не айтқанда бұлақ әнін. Күлгенін айыра алмай жылағаным, бар дүниені ұмытып сенен басқа, бар дүниені ұмытып сенен басқа. Қалжырап кеп қасыңа құлағаным, жасығым не мен әлі түсінбеймін. Бар ма әлде жазған бір ісім деймін. Өзің жұмбақ шеше алмай мен де жұмбақ, өзің жұмбақ шеше алмай мен де жұмбақ. Өтіп жатыр бұлдырап төсімдей күн,
жер өте жарқырап таң атқанда, бітеді ау бұл азапты сағаттарда. Күнмен бірге келер ау қалқам менің, күнмен бірге келер ау қалқам менің, бірақ соны тосуға тағат бар ма? Жазығым не, мен әлі түсінбеймін, бар ма әлде жазған бір ісім деймін. Жұмбақ шеше алмай менде жұмбақ, өзің жұмбақ шеше алмай менде жұмбақ. Өтіп жатыр бұлдырап төсімде күн, жазығым не, мен әлі түсінбеймін, бар ма әлде жазған бір ісім деймін. Өзің жұмбақ шеше алмай менде жұмбақ, өзің жұмбақ шеше алмай менде жұмбақ. Өтіп жатыр бұлдырап төсімде көл. Рахмет. Рахмет, рахмет, рахмет. Бәрі рахмет. Енді көрермен сұранысы болғаннан кейін шынымен де көп сұхбат емес, көбірек әнге көңіл бөлейік деп шештім. Негізінде мен де әңгімеден гөрі ән айтқан жақсы көремін. Иә, дұрыс. Әңгіме сөйлесем артық сөйлеп қоямын да. Енді достық жайлы бір сұрақ қойғым келіп тұр. Тағы да сол сұхбатыңызға оралайын. Су. Міне, мен ішпедім. Мен қарапайым, қалса да шеберім. Надан үлкенде стакан алмадым. Өзім де кейде қорқамын, ішіне түсіп кетем бе деп. Спокойно ванныға түсіп алады. Жақын арада ішіне балық салып қоямыз өзіңді мен. Достық жайлы бір сұрақ қойғым деп тұр. Тағы да сол сұхбатыңызға оралсақ, жалпы әйел затының арасында достық болады дегенге сенбеймін деп айтыпсыз. Өйткені енді көбінесе біз іштарлыққа жол беріп қоямыз, көрілмаушылыққа жол беріп қоямыз. Сондықтан мен жалпы қыздардың арасындағы достық жоқ деп ойлаймын деп айтыпсыз. Бірақ соңғы болған жағдайда кәдімгідей басыңызға күн түскенде, кәдімгідей өнердегі әріптестеріңіз, ел алдында жүрген азаматтар ешбір іштегені күтпестен ондай дүние мүмкін емес, болуы мүмкін емес деп кәдімгідей бір үлкен шара ұйымдастырып сізге қолдау көрсеткен еді. Қазіргі таңда достыққа деген, әйелдердің арасындағы және жалпы достыққа деген сенім. Бұлай ғой, енді қыздар ренжімесін, осы қыздарға тисе береді деп, қыздар ренжімеңдер, мен сіздерге қатысы жоқ десең. Жалпы мен айтып отқаным шынайы, кәдімгі нағыз достық болады ғой қыздарда. Вот сондай баяғыдан енді келе жатқан осы Алматы қаласына келгелі бері қаншама досым болды, құрбым болды да. Негізі шын мәнінде егер де болмаса мені андай немен тексеріп көріңіздер, психологпен ба білмеймін, теспен ба тексеріп көріңіздер. Шын мәнінде мен сатқан емеспін. Мен өмірде ең жек көретін нәрсем сатқындық. Қанша адам сатып кетті да көп қыздардан. Енді әрине кешегі жағдайдан кейін Аллаға шүкір жанымда көп қыздар, жігіттер жүрді, достарым жүрді. Міне жаңағы Сәуле Абиденова бар, кім Жәмила деген, Гауқар деген құрбым болды. Ол достарым енді негізінде бұрын алыстан араласатын едік та біз. Біраз уақыт араласып жүрдік, кейін бір бірімізді жоғалтып алдық. Жаңағыдай жағдай түскен кезде мен шынымды айтсам оларға айтуға ұялдым да, жанымда жүрген қыздарға айттым, бірақ олар кішкене алыстап кеткен еді. Кейін мына жағдайдан кейін олар енді келді маған көмекке қол ұшын созып. Жаңағы ол бар, Ләйлә Сұлтанқызы бар, сосын жаңағыдай өнердегі әріптестерім бар, барлығы Аллаға мыңда бір шүкір, қаншама достарым қасымнан табылды, бәрі жаңағындай моральный поддержка берді, моральный қолдау көрсетті. Жаңағындай енді сырласасың ғой қыздарменен. Енді мен айтқан қыздарда дос болмайды деген ол баяғыдан келе жатқан мен айттым да, бір жақын сырласып, кәдімгідей сөйлесіп, ішіндегіні айтып жүрген құрбыларымның өзі
мына жағдайды біле тұра менімен хабарласпай кетті да, бір жақын екі құрым бар еді. Солар кәдімгідей хабарласпай кетті. Ол ма? Осы жағдайдан кейін, мысалы, барлық жақсы болғаннан кейін де ол қыздар келмеді да маған. Мен соған, ол одан кейін қалай оны сатқындық деп айтпайсың? Или менікі дұрыс емес па? Дұрыс. Сіздікі дұрыс шығар енді. Сол үшін айтам, менің достарым ол халық, жұрт, ел. Менің достарым сіздер деп ойлаймын. Нағыз жанашы достарым сіздер. Әрине, жанында жүрген құрбыларыма, достарыма, Сәкен Сыбанбай, қаншама достарым жүрді, бауырларым жүрді. Әрине, олардың бәріне мың алғыс. Жаңағындай, нелерге де жазып, журналистер газетке жазып, барлық жерде жаңағындай посттар жариялап сөйтті ғой, енді олардың бәріне мың алғыс. Өткенде қайта-қайта Инстаграмға жазып қоймайды да бір қыз. Сіз неге Бибігүл Дәулетбек қызына рахмет айтпайсыз, неге айтпайсыз деп, білмеймін, сол бір 5-6 қыз әйтеуір қыр соңынан қалмай қойды. Неге рахмет? Мен пост жариялап салдым Сәуле екеуінде, қазақтың батыр қыздары, рахмет сіздерге депті. Енді қайта-қайта салудың қажеті жоқ шығар енді. Онысы мен өзім Құдайдың құттығын Инстаграмға кіре бермеймін. Неге соған рахмет айтпайсыз, айтпайсыз деп қоймайды да Бибігүл Дәулетбек қызы. Үлкен алғыс саған, рахмет деп қояйын. Және соңғы уақытта әлеуметтік желіде Мұхтар екеуіңіздің әндеріңіз тарап кеткен еді. Сондықтан біз Мұхтарды да бүгін шақырды. Қонақ ретінде, өнердегі інісі ретінде көргенімізге қуаныштымыз. Жалпы сіздер қалай таныстыңыздар? Өнерде ме, өмірде ме, қалай таныстық орын алды? Сол жайлы ренжіп жатыр. Түк сөз бермей өзің сөйлей бердіңіз ғой деп. Сол әдейі Мұхтарға қойып отырмын сұрақты. Сен сөйлеші бүгін. Алматыда Абай Правданың қиылысында. Өтірік айтпасай. Шыны керек, барлықтарыңызға қайырлы күн деймін. Енді Қауқар әпкемізді кішкентайымыздан жақсы көреміз. Анам жақсы көріп тыңдайды әндерін. Әкең де жақсы көреді, білмейді. Айтпаған шығар деңізші. Қалжың ғой. Барлық қазақ елі өнерге деген жанашыр жандардың барлығы жақсы көреді, шыны керек. Енді әпкемізді қатты шыны керек бірінші іздедік. Біраз уақыт өзіміздің жаңағы Әділхан деген ағамыз продюсері сол кісімен бір құдай өзі кездестіріп қалып, сонымен бір сәті түсіп, әпкемізбен осындай бір керемет бір армандар орындалды десе болады. Шыны керек, әпке 30 жылдан бері ешкіммен дуэт айтпаған екен. Иә. Иә, бірінші рет осындай дуэттің маған бұйырғанына шын көңілім қуаныштымын. Шыны керек, әпкемен бір дуэт айту, ән айту бұл әпкеміздің сазгерлігі, орындау манері, шыны керек, мен үшін де қиын. Әндерінің, мысалы, әпкенің әндерін басқа әншілер орындағанның көзінде, әнін, мелодиясын, ноталарын бұзып жіберуі мүмкін да. Көп деген әндерін орындаса, бұзып жібереді. Бірақ әпкенің қасында тұрып, дуэт айтқан кезде, біз айтылған әндердің бәрі әпкенің әндері да. Студияда жазылған кезде, орындаған кезде, шыны керек, әпкенің қасында отырысып қоямын. Қарап отырыңыз. Мен орындаған кезде қателігін айтыңыз деп. Шыны керек, енді шындықты айтады, бәрі керемет дейді. Мен енді шыны қорқып орындайсың ба, бірақ бәрі бірде сазгердің алдында, композитордың алдында орында өте оңай емес та. Қорықпайсың ғой. Мықты әнші болсаң да. Қорықпайсың ғой сен? Иә. Көрсетпейді ғой. Бұған айтуға болса барып айта береді. Шыны керек, осындай бір сәтті күндер болды, сәтті уақыттар болды. Аллаға шүкір. Құдай қаласа бір репертуар қазір 3 әндей жазып қойдық. Тағы да бір екі әнді жазуымыз керек. Бесеу десе. Бесеу. Шыны керек, қазір таңда жалпы 5 әнге негізі реттегенбіз, 5 ән туралағанбыз. Екеуі еді басында? Басында екеуі еді. Барлығы өзіңіздің әндеріңіз? Иә, барлығы өзіңіздің. Иә, өзің авторлаған әндері. Ал сөзін? Бүкіл қазақ. Сөзін әртүрлі. Бүкіл қазақ еліне, бүкіл Қазақстанға жақын арада бұйырса, ән сапармен шығайын деп жатқан жайымыз. Жеке ән сапармен шығамыз бұйырса. Барлықтарыңызға жетеміз бұйырса. Өзіңіз көрдіңіз ғой енді халықтың ынтасы, сұранысы қандай екен сізге деген. Енді әкемнің бір айтқан сөзі бар еді. Бәрінде кейін көрерсің, іс түскенде басыңа күн үшін жүрген қулардың бірі қалмас қасында деген. Осы жағдай жалпы ортаңызды біраз електен өткізген сияқты. Басыңызға күн түскенде көмектескендер табылды, Құдайға шүкір. Бірақ керісінше бұрын көрінбей ішінен бір қуанып жүргендерді де байқаған шығарсыз. Бұрын көрінбей?
Бұрын енді дос сияқты боп, қуанышыңызға ортақтасып жүрген, бірақ басыңызға күн түскен кезде кәдімгідей. Айтып отырмын ғой, бір-екі қуанышын сезген. Сол шыққанды естіп, звандапты, телефоннан келем депті. Соны күтіп жүрдім. Енді аз уақыт емес қой, февраль, март, апрель 3 ай болды. Жоқ. Қазір мүмкін мені көріп те отырған шығар, жағдайың жақсы ма деп бір сұрақ қояйын. Енді бұл дүниеден енді әрине ешкім тағдырыма бұндай дүние жазылады деп ойламайды ғой. Дегенменен бір түйін шығарған шығарсыз. Дегенменен бір өміріңізге деген бір жаңа көзқарас алып келген шығар осы жағын. Білесіз ба, кез келген жағдайдың мысалы бір жақсы жағы да болады, ыңғайсыз жағы да болады да мысалға. Әрине бұл жағдайды мен дұшпаныма да тілемеймін. Жаңағы отырған жерімде ешқандай, даже мен жанымда мысалы жеті қыз отырды, сол жеті қызға да мен ақ тілегімді айтып кетіп бара жатқан кезде бір ән айтып беріңізші деді да маған. Сөйтіп кетіп бара жатқан кезде мен қыз ұзату әнін айтып беріңізші деді да, сосын мына карантин деген бөлме мынандай аппақ сызық тұрады да, сол сызықпен былай бір ақ күнде қуантып деп былай айтып бардым да, қайтып келатқанда қайырмасын әппақ гүлдей ағашқа деп ана нелер ұсап айтып шығып, иә, күлдіріп, әшейін күлдіру үшін айттым да, сөйттім да шықпай жаттым да, көресіңдер мен бәрібір шығамын, менің жолым сендерге берсін, аумин дедім, олар да бәрі аумин деп кәдімгідей енді бір бірімізге жақсы сөйлесіп, қазақтыңыздар ғой енді, әркімнің тағдыры әртүрлі, білмейді адам алдында не күтіп тұрғанын. Бес қыз қазақ қыз болды, соны жаңа айтып кетіп бара жатып бәрі аумин аумин деп кетті. Енді менің жолымды берсін деймін. Әрине әркімнің тағдыры әртүрлі, бәрін бір алла біледі ғой. Бірақ дегенмен де мен айтайын дегенім, ол нәрсені, ол нені мен дұшпаныма да тілемеймін, ешкімге тілемеймін ол жерді. Ол баратын жер емес әрине. Ал бұл нәрсенің кейінгі бір кішкене, енді жақсы жағы демей ақ қояйын, дұрыс жағы мен өзімнің халықпен бірге екенімді, халық мен әлі жаңағы ұмытпаған, мысалы мен 3 жылдан бері шықпай кеттім ғой, неге эфирге шықпайсыз Гауһар апай деп бар жерден шақыратын, неғылады, көңіл күйім жоқ, жатып қаламын да, ауырып жатып қаламын, тұра алмаймын. Баруға действительно бір былай достарым келгенде ойнап күліп жүремін, мен баратын жерлерге барып келемін, қонаққа барып келемін былай анда санда, бірақ эфирге шығуға бір көңіл аяғым тартпайды да. Сосын 3 жыл бойы бір түстерімде мынандай не болып кетті да, ана қиналып жүрген екен, не сахнаға шығатын кезде не туфлиімді таппай қаламын, шығатын кезде не киімімді таппай қаламын, бір кедергілері көп, киім әдемі болып тұрады да, жаңағы макияж жасайтын қыз келмей қалады, шашым қоқып тұра ма, сондай түк болмаса шығайын деп жатқан кезде живой концерт беріп тұрамын да республика сарайында, қалып полный аншлаг болып жатыр, өлең айтайын десем гитарам жоқ та, гитарамды біреу ұрлап кетеді, ылғи сондай түсті, даже ақырында ұйықтауға нететін болдым, қорқатын болдым ше. Енді тем более ана жаққа барған кезде 6 күн, 5 күн ұйқы деген мүлдем ұмыттым, ұйықтаған жоқпын. Бірақ 5-ші күні, 5-ші күні түні басқа бөлмеге ауыстырды мені. Өзімше ана жаңа қасында бір білгіш қыздар айтты, сізді ана жоғары жаққа жібереді ғой, қасқыр қыздардың қасына деді жаңағындай. Сосын мен айттым, қайдан білесің, может мен шығып кететін шығармын бұл жерден деген едім. Ай қайдан, сіз уже алатын жазаңызды алып қойдыңыз ғой, до этого болса шығатын едіңіз деді. Сосын қарадым да жаңағындай, көп сөйлей бермеші, бәрін бір алла шешеді, мен шығамын бәрібір дедім да. Сөйтіп шығып басқа бөлмеге ауыстырған күні таңға дейін ұйықтамай жатқан, бөлме суық, соны таңға қарай ұйықтамаймын ұйықтамаймын деп отырып осылай отырған күйі көзім ілініп кетті да. Көзім ілініп кеткенде бір какой то 5 минут па 10 минут па керемет түс көріптім да. Сөйтіп оянып кеттім, сол кезде есікті тақ тақ ұрып жаңағы завтрак тамақ келді деді да, енді 6:30 ма 7 ма, сонымен оянып кеттім да, орнынан атып тұрып барып жаңағы бет қолымды жуып не қылып айттым, енді мен шығамын көресіңдер дедім. Қай жақтан деді, керемет түс көрдім, көресіңдер ғой, шығамын. 3 күн, ары кетсе 1 апта мен шығамын көресіңдер дедім. Сол күні түстен кейін жаңағы сүйінші хабар келді ғой маған, жаңағы керемет. Сонда қазақтар жаңағындай, қазақтар бекер айтпайды екенше, түс оңалмай іс оңалмайды деп. Негізі шынымды айтсам, осы дәл осы жағдайды мен 3 жыл бұрын көргенмін ғой түсінде. Мен бір не жері анадай көбіне көрген түсім не қалады да, андай шынайылық айналып кетеді да. Иә, жақсы сөз жарым ырыс дейсің ғой. Иә, жақсы сөз жарым ырыс. Просто енді шындықты айтып отырмын да, что есть то есть қой. Енді 3 жыл бұрын мен соны түсінде көргенде былай ойлағам, тұрдым да кейін құдай сақтасын не түс көріп кеттім мен дедім. Енді басталып жатқан кезде осы проблема. Сосын келдім да жаңағындай бір көріп келіп дос қызым болатын, соған айттым,
Эй, мен сондай түс көрдім, жындыма ұмытайын сен, ұмытамай атырым деген, ойбай, құдай сақтасын, басқа-басқа сен, апар, сен бармайтын жасын, ол жаққа құдай сақтасын деді да, я дедім да, жаңа дұғамды оқып, бәрін ұндай қуып дұғамен, есіме түскен сайын дұға оқып, қуып жіберіп жүрген ғой түсінді, сөйтіп бәрін ұмыттым деп жүрген кезде бір күні, кок-ок деп кепті ғой. Ал енді осы жағдайдың осылай шешілуі, жалпы бүкіл өнер сүйер қауым үшін бір үлкен қуаныш болды. Сол қуанышымыз ұзағынан болсыншы. Бұл енді ең тағдырдың сізге жазған ең үлкен сынағы осы болсын деп тілеймін шынымен де. Өйткені өзіңіз байқадыңыз жаңағы біздің қатысушылардың өзі де анау мынау әнші келгенде тыңдамай қоятын кездері бар. Сондықтан сіз келгенде кәдімгідей бір кәдімгідей жібергісі келмей, әндеріңізді тыңдағысы кеп, мына көрермендердің өзі, көгілдір экранның артында отырған көрермендердің өзі, әнге кезек беріндерші деп сұрауының өзі, жаңағы халықтың сізге деген ыстығы қыласының белгісі. Және де Мұхтардан жаңағына жақсы хабар естіп жатырмыз, осылай ел аралаймыз, әлі сіздерге де жетеміз, өнерімізді көрсетеміз деп. Сондықтан енді бұл сіздің шығармашылықтағы жаңа бір леппен басталған жаңа бір дәуірі болсын шосы. Сол дәуірі ендіден басталсын деп тілеймін. Не ғой? Мен айтайын дегенім, мен бір нәрсені тастаған жоқпын, айтып жүрмін. Осы қанша қиналып, жылап келем ғой жаңағындай, кейде тергеушілерден қатты сөздер естейм. Енді өзінің кішкентай балаңмен жасты, баламда жоқ қой бірақ, балаңмен жасты балалар баяғыда аналарымыз айтатын еді ғой, тезегімен жасты болып алып деп тұр. Сол сондай балалар мені кәдімгідей артық сөздер айтып, жаңағыдай. Иә, не қылған кезде ашынасың ғой енді. Ылғи халықтың қошеметіне бөленіп, халықтан сахнада гүл алып жүрген адам, анандай не маған сол ауырлық. Енді оның бәрі уақыт өте ұмытылатын шығар, әрине ол әліге дейін менің немнен өшкен жоқ, бірақ сол жақта жүрген кезде жаңағындай жаңалықтарды естіп жатқанда, енді қазір интернеттің дамыған заманы, сол жерде де жанашыр қыздар болды, жаңағындай жұмыс істейтін жігіттер, солар келіп халық сізді жаңағы тілеуіңіз тілеп жатыр, аналар кәдімгідей тілеуіңіз тілеп жылап жатыр екен, әкелер сөйтіп жатыр деген кезде, сіздер білесіздер ма, соның өзі маған қандай үлкен демеу беретін еді. Демеу берді маған, үлкен демеу берді. Мен сол халықтың маған деген махаббатын, маған деген тілеуі, дұғасын мен кәдімгідей сол жерде жүріп мен чувствовал ала, соны сезіндім. Содан кейін мен спокойно жүрдім да, былай күліп, ойнап қыздармен. Қалайсыз беймарал жүрсіз дейді да. Ем не істеуім керек, мен паника жасауым керек па, айқайлауым не істеймін. Или анда-санда енді оларға білдірмей, дәретханаға кіріп жылап-жылап келемін. Олар ұйықтап қалған кезде жылап-жылап аламын, а былай көз жасым онша көрсеткен жоқпын. Соның кейін сонда айтайын дегенім, халықтың несін мен ол жақта отырғанда сезіндім, кәдімгідей сезіндім, риза болдым. Сіздерге мың да бір рахмет. Сол халықтың дұға тілектері қабыл болып, міне бүгін қалауында әдемі әңгіме өрбіп жатыр. Әлі де жібергіміз келмейді, уақыт өтіп жатыр. Ұзап бара жатыр, әдетте біз 20 минутта аяқтап тастаушы едік, бірақ енді әлі де жібергіміз келмейді. Әлі де ән тыңдағымыз келіп тұр, сондықтан құрметті көрермен, қазір тағы да бір жарнамаға кезек береміз, содан кейін әдемі ән бар, алыстамаңыз.